мұң айған кезде өтірік айтпай ақ қояйын, тәбетім ашылмайды. Әлем бойынша ет жеуден екінші орында тұр деп, қасқырлардан кейін деп айтып жатады ғой әзілдеп. Армысыздар, құрметті көрермендер, сіздермен бірге мен Димаш. Қазақстан әлемдегі ең керемет елдердің бірі және бірегейі, географиялық тұрғыдан 9-шы орында қамтып тұрған Алтай мен Атыраудың арасындағы ұлан-ғайыр ел, барша қазақ халқының жері, қазақ халқының кіндік қан тамған атамекені. Қазақстан қазіргі таңда әлемдік нарықта өзінің ерекше орнымен көзге түсіп жатқан мемлекет, жас болса да талай-талай белестерді бағындырып жатыр. Сонымен қатар өздеріңіз білесіздер, Менделеев кесесіндегі барлық пайдалы қазбалардың бәрі қазақтың жерінде табылады, қазақтың елінде табылады. Сол себептен мен үшін қазақтың елінен асқан ел жоқ, халық жоқ, атамекенім Қазақстан. Қазақстанның табиғаты енді білмеймін, өз басыма басқа елдің табиғатынан ерекше көрінеді. Оның үстіне Қазақстанның климаты қоңыржай. Ең саяхатқа тиімді жерлерінің бірі. Ол әрине Бурабай. Бурабайдағы әрбір тауы, әрбір суы өзінің аңызымен ерекше. Мысалы, Оқжетпестің өзінің бір аңызы бар дегендей. Менің жаныма ең жақыны өзімнің туған жерім, кіндік қан тамған жер Ақтөбе қаласы. Ал заманауи тұрғыда дамып жатқан ең әдемі қаламыз ол әрине Астана. Ол тек қана Қазақстанның көлемінде ғана емес, қазіргі таңда дүниежүзілік көлемге танылып келе жатыр. Қазақстанның ұлттық тағамы көп, бірақ соның ішіндегі ең бастысы әрине ет. Оны қазіргі таңда көпшілік бешбармақ деп атап жатады, бірақ дегенмен оның негізгі атауы ет деп аталады. Алып қашпа әңгімелерде тарап жатыр қазіргіде. Қазақтар әлем бойынша ет жеуден екінші орында тұр деп, қасқырлардан кейін деп айтып жатады ғой әзілдеп. Сонымен қатар біздің өзіміздің сүйікті сусындарымыз бар. Сүт, айран, қымыз, шұбат сынды көп ең ұнатып жейтін тағамым ол әрине ет. Біздің бешбармақ жайында, мысалы біздің ет жайында әңгіме қозғайтын болсақ, бұл тағамның 100% керемет шығуы еті көбірек болса болды. Әрбір ұлттың өкілдеріне, әрбір азаматтардың бәріне ұнай береді деп ойлаймын. Мұңайған кезде өтірік айтпай ақ қояйын, тәбетім ашылмай қалады.